қаржы нарығындағы қарқын қандай? Президент ұлттық банк төрағасын қабылдап, осы жылдың 10 айындағы ақша несие саясатын жүзеге асырудың негізгі көрсеткіштерімен танысты. Кездесу кезінде 7-20-25 ипотекалық тұрғын үй бағдарламасы жеңілдетілген несие беру, екінші деңгейлі банктердегі активтердің сапасына тәуелсіз бағалау жүргізу тақырыптарында тілге тиек етті. Азаматтарды баспаналы етудің тағы бір жолы 5-20-25. Бұл бағдарламадан кімдер үмітті? Ерболат Қайыржан сан сауалға жауап іздеді. Осы апта баспана алудың жаңа бағдарламасымен басталды. 5-20-25. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында 7-20-25 бағдарламасын сынға алған болатын. Қарыз алушының орташа отбасылық табысы 320 мың теңгеден кем болмауы тиіс. Табысы аз адамдар бұған қатыса алмай отыр деп жүйесіз бағдарламалар қабылдау тәжірибесін тоқтатып, тұрғын үй саясатын жетілдірудің бірыңғай моделін әзірлеуді тапсырған еді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұловтың пікірінше, 5-20-25 бағдарламасы табыс төмен отбасыларға арналған. 3,1-ден төмен күнкөріс деңгейіне дейінгі табысы бар азаматтарға 5-20-25 бағдарламасы бойынша әкімдіктердің кредиттік тұрғын үйлерін алу мүмкіндігі беріледі. Табысы 3,1-ден ең төмен күнкөріс деңгейінен асатын азаматтарға 7-20-25 бағдарламасы ұсынылады. Табысы 5-тен төмен күнкөріс деңгейінен асатын адамдар бастапқы және кейінгі нарықтан тұрғын үй сатып алу үшін қолданыстағы нарық өнімдерін пайдалана алады. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша пәтер алу ендігі де сіздің жалақыңыз бойынша жіктелетін болды. Қарапайым тілмен айтсақ, сіздің табысыңыз айына 148.500 теңгеден асатын болса, онда сіз бірінші және екінші деңгейдегі үйлерді тікелей сатып аласыз. Тапқан табысыңыз 92.000 теңгеге дейін болса, 5-20-25 бағдарламасы қолжетімді. Сіздің айлығыңыз 92.000 теңгеден асатын болса, онда 7-20-25 бағдарламасына үміт арта аласыз. Табысы ең төмен азаматтар бақытты отбасынан үміткер бола береді. Айтпақшы, бақытты отбасы бойынша тізімде тұрғандар сол қалпы өзгеріссіз қалады. Айта кетейік, аталған бағдарлама үміткер болу үшін азаматтар міндетті түрде үй кезегінде тұруы шарт. Бағдарлама бойынша баспана алуға әскери, мемлекеттік және бюджет қызметкерлер үмітті. Алайда табысы 5 ең төменгі күнкөріс деңгейінен асатын азаматтар бұл бағдарламаларға қатыса алмайды. Көп азаматтарымыз мына жеке өзіне пәтер алғысы келеді. Жеке пәтер алғың келе ма? Сіз жинақтаңыз, тұрғын үй құрылыс жинақ банкісі бар, біздің мемлекеттік банкіміз сөздер арқылы мемлекет көмегін береді. Ал енді сіздің табысыңыз жоқ болса, мынандай мәселе бар. Күнкөріс деңгейі деген жаңағы бізде ұғым бар. Күнкөріс деңгейі дегеніміз қазір 29.700 теңге. Адам басына шаққанда күнкөріс деңгейі бір жаңағы деңгейінен аспайтын болса, онда сіз арендалық үйді алуға мүмкіншілігіңіз бар. Бірінші вице-министр Қайырбек Өскенбаевтың айтуы бойынша, бір салада жұмыс істейтін мамандардың еңбек өтіліне байланысты жалақылары әртүрлі болады. Яғни бір санаттағы азаматтар жалақыларының азды көптігіне байланысты әртүрлі бағдарламаларға қатысады. Өз мысалында Қайырбек Өскенбаев былай деп түсіндірді. Қазіргі уақытта адамдарды әлеуметтік жағдайына байланысты топтастыра отырып, олардың баспанаға зәру екендігін айқындау өте қиын. Мемлекеттік қызметкерді алайық. Мысалы, менің айлығым мемлекеттік қызметтегі жас маманның жалақысынан әлдеқайда көп екені анық. Бірақ заң бойынша екеуміз де баспана кезегінде тұруға құқылымыз. Сондықтан біз барлығын табыс көзі бойынша бөлуді ұйғардық. Ал Мұрат Бақтиярұлы баспанаға қол жеткізудің басқа қырларын алға тартады. Сенатордың пікірінше арендалық үйлерді жаппай салуға үкімет қаржы қарастыруы қажет. Көп қабатты үйлер салу үшін жеке кәсіпкерлерге жер беріп, инфрақұрылым тартуды да мемлекет өз мойнына алса ғана баспана мәселесін түбегейлі шешуге болады дейді. Жалпы арендалық үйлерді бұқаралық түрде салу керек. Бір бөлме, екі бөлме. Бұқаралық түрде салу керек. Шетелдің біз асып кете алмаймыз. Шетелдердің барлығында арендалық үйлер. Шетелде жекеменшік үйлер өте аз. Бәрі арендалық үй. Қай жерге барсаңыз да арендалық үйлер. Екінші жолы ол жеке кәсіпкерлер. Жеке кәсіпкерлер. Жеке кәсіпкерлерді осы арендалық үйлерге тарту керек. Ал мәжіліс депутаты Сапар Ахметов ауылда, аудан орталықтарында үй салуға арналған бірде бір мемлекеттік бағдарламаның жоқтығын алаңдайды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ауылды жерлерде тұрғын үйді сатып атқан жоқ. Олар осы үш қала мен облыс орталықтарына сатып жатыр. Және ауылдағы салымшылар, мұғалімдер, дәрігерлер осы жинақ банкінің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің
салымшысы болған кезде үйді қайдан алады? Олар алып, облыс орталықтарында алады, осы үш қалада алады. Сонда біз не істеп жатырмыз? Біз ауылдағы интеллигенциядан айырылып жатырмыз. Алдағы үш жылдың ішінде 30 мың кредиттік үй салынады, 21 мың арендалық баспана беру жоспарда бар. 2020 жылы бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 10 мың көппалалы отбасы пәтер кілтін алады. Бұл биылғы жылға қарағанда 2 есеге артық. Бұдан бөлек квазимемлекеттік кәсіпорындар салатын үйлер бар. Есеп қисап осындай. Айтпақша, пәтер алуға кезекте тұрған 500 000-нан асып жығылатын азаматтарды ұмытпаңыз. Ерболат Қайыржан, Қанат Әбілдин, 7 күн.